үкіметтің 2017 жылдың бірінші жартыжылдығына арналған іс-шаралар жоспарын даярлау барысында ақпарат және коммуникациялар министрлігі алдағы 6 айдағы іс-қимылдың басым бағыттарын анықтады. Бірінші, біз ағымдағы жылдың маусым айында цифрлы Қазақстан мемлекеттік бағдарламасының жобасын үкіметке енгізуді жоспарлап отырмыз. Тұтастай алғанда бағдарламаның басты мақсаты тұрғындардың өмір сапасын арттыру, әрі отандық экономиканы цифрландыру. Құжатты жүзеге асыру шеңберінде 20-шы жылға дейін интернет қолданушылардың үлесін 80%-ға дейін арттыру, тұрғындардың 95%-ын цифрлық хабар таратумен қамту, азаматтардың цифрлық сауаттылығын 80%-ға дейін арттыру көзделуде. Екінші, ағымдағы жылдың біз азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы ұсынатын мемлекеттік қызметтердің санын 80%-ға дейін ұлғайтуды жоспарлап отырмыз. Осы мақсатта алғашқы жартыжылдықта мемлекеттік қызметтерді іріктеу жөніндегі ведомствоаралық комиссияның отырысы өтеді. Үшінші, Наурыз мейрамы қарсаңында жаңа ел арна кинотелеарнасын іске қосу жоспарлануда. Бұл арна отандық көркем және деректі фильмдерді, сериалдарды трансляциялайтын болады.